Парақтар жимайлап жазған шумақтар, салқын самалды кеш қуақ, маздап жанып жырақ тұр. Сағаттар, апталар, жылдар, минуттар, жылылық пен екеумізге қарап тұр. Бара-бара бауыр болып, туыс болып кетерміз екеуміз. Әзірге сезім жайлы талай-талай қызық күй кешерміз. Жаңа-жаңа армандар мен белестерден өтерміз, жетерміз. Жалғыз емес біз, өйткені бұл өмірде екеуміз. Аяна. Аяна. Иә. Yeah. Мен ғой, Данияр, сөйлессек деп едім. Сізге не керек? Бетпе-бет сөйлессек дұрыс болар еді. Менің қазір қолым бос емес, кейін келіңізші. Нақты нен деп айтты сонда? Ештеңе демеді. Гүлді алды да есікті жауып алды. Қандай гүл сыйладың? Бәрін айтуым керек па? Өзгеше гүл сыйладым. Жарайды енді. Бірден көне салмайды ғой. Сен оны қатты ренжіткен боларсың. Одан да басқа көндіретін амал табуымыз керек. Көндірем ғой. Бірақ... Не бірақ? Апам не істейм? Оны қабылдамайды. Бағилапке, үйдесіз бе? Ха, Баянжан, көрлет. Келін жанның өзі де келді. Қайда, келін жан, не айтып тұрсыз? Мен бәрін де білемін. Маған айтпайсың, ә? Жасырасың. Енді, ұят емес пе? Жар салып айтуым керек пе? Әпке, біреу ұт салайын деп жатыр ма? Қазынаңызды жайнады, қойыпсыз ғой? Иә, ескіріп қалыпты, жаңартып жатқаным ғой. Үстінен түсіпсің. Ал енді таңда. Әпке, маған мұна ұнап тұр, гүлдері керемет екен. Мұнау де. Иә. Бұған... қалай, мұна келем. Келе ме? Келеді. Жоқ. Мұнау шы? Жоқ, әпке, мұнау керемет. Жақсы. Не, әпке, бір үйленейін деп жатыр ма? Кім ол? Иә, сендер. Сендердің үйлену тойларыңа дайындалып жатыр. Әпке, сіздікі жай ма? Ешқандай тойдың керегі жоқ. Елден ұят емес пе? Ертең мына абай құс байға тие алмай жүр екен деп айтпай ма? Жоқ, әпке, олай жасамаңыз. О, несі? Не, күнде үйленіп жатырсыңдар ма? Енді... Болды. Жарайды. Басыл. Ешқандай да той болмайды. Жай әншейін, әзіл дедім. Бірақ баян есіңде болсын. Ертең маған келіп ал. Той жасап беріңізші деп айтып жүрмей. Бар. Алып кет мына сыйлығын.
тамаша. Ұнады деді. Енді дастархан мен керемет үлкен гүлдер болса болды. Құрмет грамотасы. Тасболатов Мақсат Маратұлы. Мақсат. Бұла ма? Кір. Басын. Не болды, хабарласпады ма, отыр? Жоқ. Жазғаныма жауап бермейді. Сабақ қашан бітеді екен? Бір апта. Босағаннан кейін хабарласады ғой. Ол сен сияқты ерігіп жүрген жоқ қой. Оның оқуы бар. Соншама не оқу деймін? Сәлем, қалым жақсы деп жазса болады ғой. 1045 рет хат жаздым, 115 мың рет қоңырау шалдым. Жауап жоқ. Сен де қоймайды екенсің, ә? Алдан. Сенбейсің бе? Сенен енді уайымдаймын ғой. Мен сенсең болды ғой. Өткендегі мен айтқанымды естен шығармасайшы. Ол болмаса біреуі болады. Сосын сен оған керек жоқ шығарсың. Басқа біреу болсайшы. Мақсат ол ондай емес. Сен қайдан білесің оны? Қоңырауға жауап бермейді. Хаттарыңды оқымайды. Ол сабақта оқу біткен соң хабарласады. Жаңағаны басқаша сөйлеп тұрмын ба? Енді оқу деген оңай зат емес қой. Оның үстіне білесің, дәрігерлердің оқуы қиын. Мына сенің сияқты анау мынау емес қой. Алдан. Шектен шықпа. Шың ғой енді, несіне шамданасың? Барш барғанда. Бар. Сенімен сөйлесіп отырдым, менде уақыт жоқ. Өзің уәжіңді көштегі біреуге айт, бар. Мақсат, қойшы, не болды, ренжіп қалдың ба? Ренжіп қалдың, барш. Жарайды енді. Сау бол. Сау бол? Есік жауып кет сосын. Тұра берсін. Жабайын ба, жаппай қойын ба? Ашық тұрсын. Досым деп жүрсем, бұл бір қыз сындыра алмай жүр. Маған ақыл айтады ғой. Бақылау жұмысына кірісіңдер. Тура 40 минут уақыттарың бар. Жазырке, не сұмдық? Кешіріңіз, ай. Бақылау жұмысын жазу оңай деп ойлайсың ба? Таста телефонды. Кешіріңіз, ай, екінші рет қайталанбайды. Жазырке, телефонда кел. Ағай, кешіріңіз. Телефонда әкел. Ағай, қайталанбайды. Әкел телефонды. Ағай... Берден телефонды! Не болған сендерге? Ей! Не істеп тұрсың? А? Не істеп тұрсың? Көрмей тұрсың ба? Жуып тұрмын. Саған бұрын жүр дедім ба?
Жоқ, ешкім жуы деген жоқ. Бәке, әлемдегі ең үздік полицейдің көлігі әрқашан жалтырап жүру керек. Түсінсейші, Мәке, бұл менің сізге айтқан рахметім. Кеше менің бір ауыз сөзім жерге қалдырмай, баратын жеріме апарып келдіңіз. Алдан, әдейі деп тұрсың ба? Кешірші, тұр. Артық кетіп қалдым, ә? Онды-онды болып тұрады, іштеңе ғой. Мәке, тұрсынайдың телефонда не болды екен? Сен қалай ойлайсың, сен полицейсің ғой. Енді өмір болғаннан кейін бәрі де болады ғой. Иә, өмір болғаннан кейін бәрі де болады. Енді қазір ана Тұрсынайдың курсы болып жатқан жаққа барып, не болғанын біліп келейік, иә? Қайда барасың? Қайда барасың? Қалаға, Тұрсынайға. Айналам, мен бос емеспін. Ауданға шақырды ма? Одан да маңыздырақ. Қалаға? Апам жұмсат, әкім ағаға барам, ыдысайға барып берем. Болды ма? Онда мен де сенімен бірге барайыншы. Көмектесем, сосын қалаға Тұрсынайға барамыз. Міне, сен басыңыз істейді. Мен бірге барасың. Сосын Тұрсынай, Тұрсынай деп қақса беретін болса, көшем бойынан тастап кетем. Болды, болды. Түсіндім сізді. Ашуланбаңыз, болашақ полковник мырза. Директор болғалы, профессорға өзінше болып кетіпті. Телефонды сіз не істеймін енді? Сабақ оқы. Апаңа көмектес. Тіпті болмай жатса, деп ұйықтап ал. Ой, сендер түсінбейсіңдер. Парақшама бір сағат кірмесем, тым болмаса бір сурет салмасам, парақшамнан айырылам. Қойшы, әзірге. Мысалы, менің қара жырғыма бір мезгіл тамақ бермесең, үстіне мінгізбей қояды. Иә? Оның жанында сенің әлеуметтік желің не болыпты? Ой, қойша. Негізі әлеуметтік желінің маңызы өте зор. О, міне, ақылды адам. Телефонымды қайтаруға көмектесесің. Қалай? Білмеймін, ақылдысың ғой. Досым. Досым. Кіріңіз. Кіріңіз, кіріңіз. Шақырдыңыз ба? Иә. Келдіңіз бе? Иә. Сыныптың іші жылы ма? Жылы. Жаңа парталар керек емес пе? Жоқ. Парталар бар. Жақсы. Мақсат не себептермен келді екен? Жеке басының шаруасымен. Жеке басының шаруасымен. Жұмыс уақытында. Онда тұрған не бар? Мен бос болдым, ол келді. Мектеп білім ордасы, Айна Досымжанқызы. Сондықтан да бұндай қылтың-сылтың кездесулеріңізді мектеп қабырғасынан басқа жерде ұйымдастырсаңыздар. Сіз не деп тұрсыз? А? Қайдағы қылтың-сылтың? Мен мектеп басшысымын. Сондықтан бірінші кезекте мектептің тәртібін қадағалауым керек. Директор бола алмай жүргенсіз ғой. Неге директор директор деп қоймай қойдың? Әлде орынды қызғанып жүрсің бе? Қызғансаң айт, қайтан қайтарып берейін. Бірақ сосын шаршадым деп айтпа, жарай ма? Сіз мен үшін директор болып жүр екенсіз ғой. Иә, сен үшін, енді басқа кім үшін? Мен үшін. Иә, сен үшін. Бәрінің айтатын сен. Аяна не жұмысқа, не үйге үлгермейді, шаршады, өлетін болды деп. Сондықтан да кетпей тұрып саған бір көмегім тисін дедім. Телефон? Бұл мен телефоным емес. Енді кімдікі? Профессор айтыкі. Бар, апар тез. Мен сені астында күтем.
сені түсінген шығар деп ойлайсың. Қайдан білемін мұндай болатын? Бәсе не үшін бұрдиып жүр деп қойды. Сен директорлыққа өзің үшін келмедің бе? Маған бұның керегі не? Білмеймін енді, қаладан профессор келіп, ауылдың мектебін көркейтті деп, нағыз азамат екен деп. Оны өзің ойлап таптың ба? Аяна, өз сөзіңе өзің сенбей тұрсың ғой. Әлде маған бұртиғың келді ме? Мәселе онда емес, бұрын сен... Бұрын бәрі басқаша бол. Неге маған түсіндіріп айтпадың? Егер сенің не үшін бұртиып жүргенін білсем, айтарым. Данияр, сен сұраған да жоқсың ғой. Сәті келген жоқ қой. Данияр. Міне. Не мынау? Планшет. Планшет екенін көріп тұрмын. Телефоным қайда? Түсіндім. Аяна, бәрін басын ашып алып сөйлесіп алғанымыз қандай жақсы болды? Ренжімей, ұрыспай, адам сияқты сөйлесетін болды. Келем деші, татуласайық. Татуласайық. Осының құрметіне асханда бар, шай шей. Бәлішпен. Е? Бірақ алдымен кімнің төлейтінін анықтап алайық. Қазақша сөйле ма? Ол қалай? Апам шелпек пісірді. А. Апам шелпек пісірді. Апам шелпек пісірді. Өзің ғой бастаған. Бәрібір мен төлейтінім ғой. Жазуке, ашылан башын. Сен білесің бе, мен ол оқырмандарды қанша жыл жинағанымды. Енді барлығы тарап кететін болады. Парақшамды ешкім оқымайды. Мен қолдан келгенше көмектестім ғой. Ұсталып та қалар затын, басқа істей аламын. Түкте ештеңе істеме. Өмірімде бір рет саған өтініш айтып едім, керек емес. Рахмет. Мен телефон ұстайсың ба? Керек емес, таста өрден қалған телефонды не істеймін мен? Таста өр емес, жақсы телефон. Бұлай. Бірақ көп ұстасаң қызып сөніп қалуы мүмкін. Абай негіз жақсы, камерасы. Сәлем достар, менде өте қиын жағдай. Менің телефонымды мұғалім алып қойды. Өте өзінше мұғалім. Сондықтан сыныптасымның ескі телефонын ұстай тұруға мәжбүрмін. Егер де бастарыңыздан сондай жағдай өтсе, астына пікір қалдырыңыздар. Рахмет, Ерс. Оқасы жоқ. Бірдеңе айтсам күлмейсің ғой? Неге күліп қойдың? Жарайды, жарайды. Күлмейсің ғой? Жоқ, күлмеуге тырысам. Болды, күлмеймін. Қалай айтсам екен? Директорлықтан қолым босаса да, шаруа бастамаса да. Жоқ, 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 жоқ. Үй шаруасында көмектесе алмаймын. Тағы да басқаша түсініп бұртиып жүрсең? Жай айттым ғой, әңгіме болсын деп. Менде де шаруа көп. Қайта мұғалім атаға рахмет. Қуана-қуана көмектесем деді. Көмектеспейім, өз шаруаң өзіңе деп қуып шықса қайтарым. Иә, ол кісі көмек сұрап келген адамға көмектеседі. Үлкен кішісі болсын, ешқашан ешкімнің бетін қайтармайды. Сол үшін бүкіл ауылда ол кісіні сыйлайды, құрметтейді, жақсы көреді. Ол кісі неге жалғыз? Білмеймін, онысын өзіңнен сұрайсың ғой. Шынымды айтсам, өзім сол кісіге қатты ұқсадым. Профессор деген осындай болу керек деп ойлайтын. Қандай? Енді. Өзіңше. Менімен шіл. Жоқ, енді тіптен ондай емес, соған жақындау. Алғаш келгенде әкем айтқан, мұғалім атаң жас кезіне ұқсайды деп. Менімен шіл, көкірек. Жарайды, енді ар жағын айтпай қойшы, білем.
Мұғалім ата да сондай болған үшін ұялады. Кейде жалғыз қалған үшін өзімнің мінезім кінәлейді. Негізі ауылдастар басқасы да мұғалім атаның ғылыми дәрежесі үшін емес, парасат үшін, даналық үшін, кең жүрек үшін сыйлайды, құрметтейді, жақсы көреді. Бірақ ол оны кеш түсінді. Жарет. Мен де солай кеш түсініп қалмасам болар еді. Аяна. Енді оқырмандарымды қалай бейне жазбасы қалдырам? Профессорға телефонды алып қойғанның пайдалы жағын көру керек. Ерсұлтанның телефонында менің суреттерім толып тұрғаны қандай жақсы болды. Бәрін өңдеп, әдемі бейне жазба қылып салсам болады. Байғыз маған өлердей ғашық екен ғой. Ал енді қандай бән қойсын болады. Тыңдашы мен айтайын саған. Тыңдашы мен айтайын. Ғашықпы мен саған. Ғашықпы мен саған. Алло. Жұмыс істеп отырмын. Иә, ғылыми жұмыспен айналысып отырмын. Егер сен кедергі жасай берсең, тезірек бітіремін деп айта алмаймын. Жақсы. Ол кім? Индира ғой. Оған не керек екен? Жұмысты тезірек бітір деп қақсап қар соңынан қалмай жүр. Сенің ғылыми жұмысың үшін ол неге күйіп пішеді? Университеттің абыройы үшін. Солай ма? Шынымен, Индира ханым университеттің абыройы үшін уайымдап жүр ме? Енді айтуы бойынша солай. Сосын ғылыми жобаға оның атын тең автор ретінде қосатын болсам, ауылдан ертерек кетіп, декандық жұмысқа орналасуыма көмектесем деді. Сенің ертерек кетін келіп жүр екен ғой. Жоқ, мәселе онда емес. Бастаған жұмысты аяқтап, өзім тілеп ұшқан оқу орнына септігімді тигізгім келеді. Оған қарсылығым жоқ. Бірақ әлгі Индира ханымның дайынысқа тыққасық болғаны ұнамай тұр. Жарайды, оны қош. Жұмыс істейік. Иә. Мама, Василий, тәтсі не? Әке, әңгіме айтпадыңыз ғой. Қызым, Индира үйді ма? Жүріп келейін деп сыртқа шығып еді. Жарайды, жарайды. Қызым, Айдана сабаққа келді ме? Сен оның үйден не үшін кеткенін білдің бі? Жұмыстан қолым болсамады.
апасын шақыртып сөйлесіп алу керек еді. Ал мен оның үйден не үшін кеткенін білемін. Не үшін кетті? Қызым, сен маған ренжіме, жарай ма? Бірақ сен жақсылап тыңдап ал. Үйленем. Не ма? Кімге? Кімге болғанда, не? Бағилаға. Ой, Бағила деп пұн ғой. Баянға. Баян? Иә. Yeah. Біздің Баян тәтеге ме? Иә. Yeah. Айдана біле ме? Келісті ме? Енді... Әке, мен өте қуаныштымын. Рас айтам, мен өте қуаныштымын. Шынмен ба? Рас айтам. Қуанып отырсың ба? Иә. Жан, сол. Рахмет саған. Енді. Біздің Баян тәтеге... Әке... Сәлемесі бе? Қуаныш, сен мұнда не істеп жүрсің? Көшіп жүрсің мені? Мұғалім ата, менкі қай бөлме? Сол жоқтағы, барып жайғаса бер. Жарет. Рахмет. Ата, мұнда не болып жатыр? Қуаныштың әкесі қалаға кеткен. Сонда жұмыс тапқан көрінеді. Енді мұна Қуанышты да сол қалаға алып алмақшы. Қазір мына оқудың бітуін күтіп жүр. Осыдан кейін қалада оқиды дейді. Бұл жақсы жаңалық қой. Қуанышқа қала жағар еді. Спортпен айналысып, білімін ұштап дегендей. Ал Қуаныш қалаға барғысы келмейді. Ол қалаға барып көрмеген соң осылай айта береді. Қалаға барып үйренген соң әңгіме басқаша болады. Қала деген жақсы ғой. Әркімге арғалай ғой ол. Мәселен, сен де ауылға баруға бірден келіскен жоқсың ғой. Солай ма? Қуаныш та сондай. Оның ауылдан кеткісі жоқ. Әдетте үлкен кісілер ауылда қалам, қалаға бармаймын деушеді. Мұнда жас баланың ауылда қалам, қалаға бармаймын деген бір қызық екен. Иә, қызық, қызық. Қызық та өкінішті. Ауылды жақсы көретін балалардың соңғы легі осылар шығар. Қазір ауылдың да жастарды қызықтыратын сиқы қалмай бара жатыр ғой. Ата, пешенеңіз дәмдеген. Ана қыздардың әкелгені ғой ауданнан. Дәмді ме екен? Кән көрек. Өзің ойлап қараш. Профессор, ғылым адамы. Данияр Дәуренұлы. Ауылда не істейді? Ол қаланың адамы. Қалада оның ғылыми жобаларына жол ашық. Ал ауылда? Иә, түсінем. Балаларға бауыр басып қалған шығар. Мектепке жақсы жаңалықтар алып келген шығар. Бірақ түбі кететін адам. Сен оны өзің де білесің ғой. Біз екеміз келісіп те алғанбыз. Оның қалаға қайтуына көмектесем. Неге екенін білесің бе? Себебі оған жаным ашиды. Оның ғылыми жобасы үлкен жаңалық. Сондықтан оған ауылда қалуға болмайды.
екеуміз оның аяғына тұсау болмайық. Қайда барасың? А, кеш батпай жатып, Ерсұлтан күнде көшіп аламын ғой деймін. Әйтпесе, мұғалім атаның күнде қалам дегенім үлкен бір қателік болар. Үйде де мектепте де бір тәртіп. Жағдайым қиын. Не, балам, әкең сені маған тапсырып кетті. Сондықтан сенің қайда жүргеніңді бұл қадағалап біліп отыруым керек. Ойнап айтам, мұғалім ата. Қазір Ерсұлтан күнде барып қайтам. Ол жаққа не үшін барасың? Онда не бар? Әкем мені мұғалім атаға ғана тапсырған сақ деді. Иә, ата. Бар, бара ғой. Бірақ байқап жүр. Кешікпей кел. Жарайды. Профессор ағай. Е? Не болды? Жай, ештеңе болған жоқ. Жай емес қой. Кекесін мен айттыңыз қой. Сен дүркіреген профессорлықтан қарапайым мұғалім ағайға қалай айналғаныңды байқадың ба? Енді уайымдаймын ғой. Бұны қарапайым тілде ұстаздық деп атайды. Данияр Дәуренұлы. Ой, қатты қиын болды. Жаза беріңдер. Ерсұлтан! Ерсұлтан деймін. Қалайсың? Сен бүгін TikTok-қа кірдің бе? А, кірмей-ақ қой. Онда бәрібір қызық ештеңе де жоқ. Е? Досым, сен жазыркені салғанда мән берме. Қайтесің енді ол сондай енді. Қалай мән берме? Жазырке сондай екенде барлық ісіне көз жұмасауымыз керек па? Я, ол біздің сыныптасымыз, бірақ бұндай ісіне бір шара қолдану керек. Толықтай келсем, біз оны жазалауымыз керек. Сонда екінші рет бойыс істемейтін болады. Я? Міне, қыздар дұрыс айтады. Егер ол біздің досымыз болғысы келсе, онда әрқайсымызды түсініп, сыйлай білу керек. Бұның кім екенін тапсаң, астына жазып кетті. Осай ма ерсі? Жарайды. Ұялдан қайдасың жатырсың? Ай, аяғың шалынып құласаң, қырық адам кесесіз қалады ғой. Аз-аздан тасымайсың ба? Ой, Бағила тәте, сіз мен білмейді екенсіз ғой. Мен бұрын бимен айналысқам, уайымдамаңыз. Ой, аяғын. Ай, Мақсат, мен сен бимен айналыспағаныңды жақсы білем. Аз-аздан тасыш, а? Апа, негізіме кетуім керек, аудонда жиналысым бар. Айтпақшы, мен де кетуім керек. Аудондан бар.
мақта спирт деген сияқты алу керек. Ой, байқаш енді. Сәлеметсіз бе, Байғыла деді? Сәлемет пе, балам. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, жақсы. Не жиналыс? Біреудің тойы болайын деп жатыр ма? Әлде Аяна кетейін деп жатыр ма? Бұйыртса, Аяна кететін болса, ыдыстың бәрін біздің үйге қарай тасымай ма? Байғыла деді, қаланың адамы ғой, ауылдың тірлігін түсіне бермейді, сондықтан да түсіндіріп әуре болмай қойыңыз. Не болды? Мақсат, сендер ауданға кететін болсыңдар. Ма, үйдің тірлігін кім жасай? Профессор ағай бар ғой, осы кісі көмектеседі. Әрине, көмектесем, бірақ кімнің тойы болайын деп жатыр, айтсаңдаршы енді. Мақсат, сен бізді кімге сеніп тапсырып кеткелі тұрсың? Бұл бірдеңе сыйлады дегенге мен сенбеймін. Аяна, мен осында тұрмын ғой, кеткен жоқпын ғой ешқайда. Не болса? Өзіме де сол керегі. Аты шулы профессор отын жарып, самаурын қайнатуға емес, қолына қалам ұстап, костюм шалбар киіп, сахнада сөз сөйлеуге ғана жаралған. Аяна, жаным. Сен дұрыс айтып тұрсың. Бірақ біздің басқа амалымыз бар ма? Сол ғой, басқа ешқандай амал жоқ. Енді көреміз деп тұр ғой, сынап көрейік. Енді отын шауып, басқа жұмыс істемесе де барып кел шауып келге жарайды. Барып кел шауып келге жарайды ғой. Мен сендермен ана жарт жолға дейін барып алайын. Жарай ма? Жүріңдер, кеттік. Профессор аға, балтаны сабын сындырып тұрсам жүрмеңіз. Көрсетем мен сендерге. Ал, істе керек. Көрсет. Жүр. Нема? Нема. Бір қой ұстап әкел. Солақ па? Қолыңнан келмейді деп тұрсың ғой, қазір көресің. Қораның есігін жауып жүр, қой шығып кетпесін. 3-4 сағатта ұстап қаласың, ұстай аласың әрине. Ұста. Қинадың ғой, ұят болды ғой енді. Өзі ғой? Әкім аға, бір ұшен бар ма? Балам, ана қораның ішінде ақыр да тұр. Ақыр? Сол қораның ішіне тау боласың дейін. Жарайды. Мә. Көтеге. Тоқта. Әкім аға! Бергене. Әкім аға! Қыз дайын болса, біз дайын. Мә, осы жерді қаз. Сөз емес? Мұғалім атаның үйіндегі дәрет ханаңда қаздың ғой, есіңде ме? Есімде. Өзің қасыған жұлқырдан өзің шығалмағансың. Сосын айғалап бүкіл ауылды шулаттың. Бәрі есімде. Жарайды, қойшы енді. Ал, мына шұңқырды қасым, сосын не істеймін? Сосын қойды жығып, аяғын байлап, басын құбылаға қаратып, осы жерге бауыздайсың. Кімді? Қойды. Қызым болды ғой енді. Оңай дейсің бі? Өзі ғой енді ауылдың тірлігін жасай аламын деп бөсті ғой. Кім айтты мен жасай алмайды деп? Мен әлі берілген жоқпын.
Мен бәрін де жасай алам. Басымен өкетті ба. Тым болмаса ағаш жарш, ешкімді бауыздамай қойш. Құп болады. 10 минуттан кейін келіп, қабылдап алсаңыз болады. Жарайды. Мен профессормын. Бәрін де істей аламын. Балам! Ей, балам! Амнау томардың үстіндегі балта. Сонымен жар. А? Томардың үстіндегі балта деймін. Сонымен жар. А, балта деген осы ма? Дәл өзі. Қаланың балалары балтаның не екенін білмейді деп ойлайды ау деймін. Қазір көрсетем мен. Күл-күл. Е, профессор. Отынды солай жарам екен. Әкел, мен саған жарып көрсетейін. Ей, шолым. Сылдап жатыр. Әкел. Сәулем, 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 басымдағы дәурені сәулем. Қалай, жете ма? Болды, болды балам. Ола бір емес, үш тойға жетеді, ойналайды. Жарайсың балам, жарайсың. Тағын істейін. Ана ағаштардан ұзын орындық жаса, ең бастысы мұқты болсын. Қонақтар жалқасынан құлап жатпасын. Сол да сөз бұп па? Көрші. Не ол? Жетет дей ма? Жетет. Жарайды онда, жақсы. Жақсы, рахмет сен. А, жақсы. Барақтар, жимайлап жазған шумақтар, салқын самалды кеш құлақ, маздап жанып жырақты. Аптаулар, жылдар, минуттар, жылылық пен екеуізге қарап тұр. Бара-бара бауыр болып, туыс болып кетірмәз екеуміз. Ал әзірге сезім жайлы талай-талай қыз күй кешерміз жаңа-жаңа. Армандар мен белестерден өтермен жетермен жалғыз емес біздікке.